НТР каналында яңалықлар тапшыруы студияда Гүлия Ниғматуллина бүгінгі шығарылышының төп темалары. Тілек тәқдимлерін ішіттілер. Бірінші күні, конечно, эмоциялар көбейді, аңлатырға тырыштық. Рамиль Мулин тынышлық проспектіндағы 32-ші үрті ешеушілер білен ұшырашты. Ешіл шәхәр. Түбен камыда ағашлар хам қуақлар ұртату іші дәуам ете. Келешекке планнар, шәхәрдәшілер Түбен камы үсіші юнәліші бойынша фикір алушуда қатнашала. Қастаханаға бармышығына физик мүмкіндіктері шикілі шәхәрдәшілер сәлеметтіклерін текшіртті. Уртақ фикерге келділер. Түбен камы мәрі Рамиль Мулин тынышлық проспектіндағы 32-ші үртті ешеушілердің өтінішін тұрмышқа ашырды. Іш шында кем, бұл әлігі адрес республика программасына кірген. Проект бойынша оларының ішігаларына кіру шығуыларының бірсін. Ябарға, оның орнына променад оларға тиешілер еді. Тек халық маға қоршы шығам. Өз біршуларын олар Рамиль Мулин білен ұшырашуда білдірелер. Оның жауабы ұзақ күттірмей. Бұл хақта алдағы материалда. У нас такое предложение. Вот, сейчас, вот мы сейчас стоим там, где вот сейчас вот зона возможного проезда написана, да? Мы его демонтируем полностью. Рамиль Мулин ремонт планын көрсетті. Мұнысы яңа вариант ол. Тынышылық проспектіндағы 32-ші үрті ешеушілерінің тілеклерін есепке алып өзгертілген. Хәзір олардың іші қолдына кіру, шығу юлы ошық болашақ. Бүгін Түбен камының мэрі білен біз ұшыраштық. Нихаят, бір сөзге келді, ол бізді оңлады. Рахмет аңа, бек зур. Бірінші күні, конечно, эмоциялар көбейді, оңлатырға тырыштық. Өзі біздің нәрсе тілегені, біздің ішітсінер үшін, нихаят, глава ішітті. Аңа бек зур рахмет шының үшін. Қазір бізге пожарный машиналары да, скорый помощлар да, алар бізге кіре ала. Бек зур рахмет. Бұйыл әлігі адрес біздің ішіғолды программасына кірген проект бойынша ерт йоны территориясына кіру шығу юлларының бірсін ебарға, оның орынына променад соларға тиешілер еді. Тихолық маңа қоршы шыға. Өз ұбыршуларын шәхәрдәшілер Рамиль Мулин білен ұшырашуда білдірелер. Жауап ұзақ күттірмей. Біздің енді шушы променад түзегенде мері 32-нің кішілерінің енді сұраулары болғаны, чүнкі проект негізінде олданық мұнайынан проектантлар шәді. Олар бір яқыны яққанлар еді. Бұ енді халықтан нендер қоршылық кетірді. Шоңа енді біз мына ортақ фикірге салып, халық білен фикірлешіп, сөйлесіп, ортақ фикірге келдік. Ол енді шушы променадны шығап бітіруге де еминдігін тәмин етіп мүмкіндік берешек. Хәм енді шушы ішіғалына болған машинаның да хәм кішілеріне шығарға мүмкіндік берешек. Біргеліп ішілегенде нәтиже болашақ дей Рамиль Мулин ұшырашуларының мақсаты да халық білен оралашу, оларның тілеклерін есепке алу һәм шәһәр жетекшілері білен ортақ фикірге келу. Альбина Варива, Илья Челнаков, НТР яңалықлары. Түбен камыда бірдем закашы департаменті қуақлар ұтырту һәм оларыны қорау үшін 6 миллион сумнан артық оқша сорып итерге әзір. Контрактының башланғыш суммасы шундай. Тиешілі тендер Россия дәулет сатып алулары порталында бастырылған. Ішілер химиклар, шыншылар, Вахитов тынышлық проспектларында башқарылашақ. Шулайық есімлікте спорт, Гагарин, Шәбия, Менделеев урамнары да бар. Мұннан тыш базар комплексы янында һәм түсішілер бистесінде қуақлар ұтырташақлар. Ішілер 2024 жылының сентябрь ақырына қадар тәмамланырға тиеш. Түбен камылар 2030 жылға қадар шығар өсіші юнәліші бойынша фикір алушуда қатнаша алашақ. Бұл хақта хакимиятының матбуғат қызметі хабар ете. Фикір алушуда тілеген хәр кім қатнаша ала. Мұның үшін 23 июльге қадар анкета тұтырға. Июль ахырында узашақ волонтерлардың ұшырашуда Түбен камы мэрі Рамиль Мулин бүтін ішкәліклері турында сөйлейшек. Сөйлер яңалықларығыз, ұртақлашыр хабарларығыз болса, шалтыратығыз, язығыз келігіз біздің WhatsApp номері 8917-9-73-077. Бір сағат ішінде 50-ге яқын кіші диспансеризация өтті. Бүгін Өзек мәшет территориясында 2-ші тапыр көшмә бригада ішіледі. Бойылы ғади шәхәрдәшілер ғына түгіл физик мүмкіндіклері шикілі кішілер де сәлеметтіктерін текшірті алды. Профилактик шара барышын біздің хәбәршіміз де көзәтіп қайтты.
Сәлеметлік бірінші орында де Ғысман Шәрипов 82 ешлік үротының ойықлары орта, үйден шықмай дейерлік. Өзек мәшет территориясында көшме диспансеризация шлеешек дегенін ішіткеш келмей қолмай, тез оңайлы хам волонтерлар ердем итеді түбен қамыла. Кім матур болғаш, мәшетті болғаш келдім мен. Мен неге байлысыға өзіміне бара алмайым, ере алмайым. Әлбетті, мұнда болмаса мен бармаған болайды мәш. Көшме бригада мәшетке екінші тапқыр келе ұзған жұмға білгішлер ғоди шағардашларыны қобылайтсы, бүгін физик мүмкінліклері шекле кішілер шоқырла. Башта анкета тұтырасы, онары юламалар бойынша білгішлеріні еріп шығарға керек. Ауырлық, бой, қон басымы текшірілі, анализлар топшырла. ЭКГ, маммография хам флюорография ұзуды қоралған. Хоттың қызлар үшін ойрым шотыр орнаштырылған. Біздің мұна шунды шахардашының орасында сәлеметлікнің кемшіліклеріні кешірушілеріні де ойрым шоқырға деп. Аллахның рахматлары ясын, оларға да, шынки олар вақыт табып, күш табып, әлімінде келіп жеттілер. Шыңа көре, мені ертеннен инді сағат 8:30-да біздің башланды, 50-ге яқын кіші келді. Бұ Аллахның рахматы бұ. Шыңа көре, біз бік шатпыз. Әгер дамнашылай бір-бір бізні көрсек, ешітсек, ердем етсек, Аллахның рахматында болырбыз. Случайна ғана келдім мәшетке. Шундан ғана білдім, тоқтардым әтем бір келеге де өтіп кетемен деп. Не үшін диспансеризация өтірге керек деп ойлайсыз? Жыл сайын өтем мен. Жыл сайын өтем. Өзіңе тікшерсің бетен, жыл сайын керек. Барлық білгішлеріні ұзғаннан соң шахардашларыны шай білен сыйладылар. Темтім нарда болды. Дәмле шай білен сыйланыңыз. Рахмет, Гүлсур, рахмет. Бүгін мұнда 113 кіші диспансеризация өтті. Кімнер мұндай мүмкінлік турында ішетмей қолған екі үлгірмеген, медицина текшіруін үш орында ұзарға мүмкін. Бірінші, екінші поликлиникалар, хәм клиника диагностика өзегінде. Ауру не қадар ертерек ошықланса, оны дәуалауда шул қадар жеңілірек болады табиплар. Альбина Валиева, Александр Лихачев, НТР Яңалықлары. Яңалықлар тапшыруынан соң диспансеризацияға бағышланған мақсус репортаж қорияласыз. Есіңізге түсірем, түбен қам мұқтасибәті шондай тәғдім білен шыған. Шәһәр жетекшілігі мұны құплап ала. Екі атына рәттен ұйыштырла. Ұзған жұмғада 130-дан арты кіші келсе, бүгін физик мүмкіндіктері шекілі шәһәрдешілер сәлеметтіктерін текшіртті. Олар үшін шай табыны да әзірлене. Бір-бір бізге яқынырақ бұлық тапшыруы 18:10 эфирға шыға. Әгер сізге яңалық ұшаса, ейсе көрмей қолсағыз, біздің тапшыру кешкі 11-де, хәм ертенгі сағат 6-да қабатлап көрсетілі, шығарылышылар ВКонтакте шілтеріндегі Татарлайф аккаунтында да орнаштырылып бара. Бүгінгі мінәшулар, еларығыз, хайырлы өтсін.